Тұтас сүт өнеркәсібі кәсіпорындары әдетте қалаларда орналасады. Сондықтан олар қалалық сүт заводтары деп атайды. Мұндай заводтар үшін сүт жеткізу аймағының радиусы бірнеше жүз шақырымға жетуі мүмкін. Қалалық сүт заводының өндірістік қуаты ұсынылатын тұтыну нормалары мен қалалы тұрғындардың перспективалық саны 10-15 жылға және завод жұмысының режимі ауысым саны бойынша есептелетін тұтас сүт өнімдеріне қажеттілікпен айқындалады. Жаппай құрылыс үшін қуаттылығы бір ауысымда 25, 60, 100, 150 және 200 тонна болатын сүт заводтары тіптік жобалары бар. Тұрғындары 3 миллион адамнан асатын қалаларда қуаты 1000 тонна және одан да көп ауысымды завод қажет. Қуаттылығы бойынша ең аз ауысымына 25 тонна қалалық сүт заводтарын әдетте 70 мың адамға дейінге қалаларға салады. Ірі қалаларда, қалалық заводтарда балалар тамақтарының цехтары немесе заводтары салынуда. Қалалық сүт заводтарында май қойылдырылған сарысу немесе сүт қанты лактоза өндірісі көзделеді. Тұрғыны 20 мың адамға дейін қала үлгісіндегі қалалар мен поселкалар сүт өнеркәсібінің басқа салаларын кәсіпорындарынан өнімнен қамтамасыз етіледі. Көрініп тұр ма? Май өндіретін кәсіпорындар май казеин, май мен тамақ казеин өндіретін цехтары, май мен қоюландырылған майсыз сүт өндіретін цехтары, май және құрғақ майсыздандырылған сүт өндіретін цехтары және тағы басқа болып жіктеледі. Әдетте май заводтары ірі қалалардан алыс жерде үлкен сүт жинау аймағында орналасқан. Мұндай заводтардың орташа қуаты ауысымында 40-50 тонна өнделген сүт бойынша болады. Қазіргі уақытта бөлек май өндіретін кәсіпорындар жобаланады. Сонымен қатар май өндірісі сүт консервілері, сыр және қалалық сүт заводтарына шоғырланады. Келесі май заводы, Өскемен май заводы күнбағызды дәндерін қайта өндейді және өндірісте күнбағыз майын шығарады. Кәсіпорынның негізгі қызметі өндірістің технологиялық процестерін үнемі және мақсатты түрде жетілдіру. Өндірілетін өнімнің ассортимент тазартылған иісіздендірілген күнбағыз майы, мұздатылған П маркалы бутылкаға құйған май, заречные П сауда маркасының бутерленген тазартылмаған күнбағыс майы, мұздатылған заречная сауда маркасынан бутылкаға құйылған күнбағыс майы, күнбағыс шроты, суапсток. Басты мақсат шикізатты жеткізумен біздің өнімді сатып алушылармен де ұзақ мерзімді және өзара тиімді ынтымақтастық деп айтады заводта. Қайта-қайта екі адам зал ожидания. Болмайды ғой мынау. Қазіргі уақыттағы Өскемен май заводы ассортиментінің құрылымы, ол мен айтқан сол күнбағыс майы, табиғи жоғары сапалы шикізат өндірілетін ол мөлдір тазартылған ашық алтын майдың дәмі мен иісі жоқ. Е дәруменінің табиғи құрамы бар, құрамында холестерин жоқ. Оның жағымды хош иісі мен жұмсақ күнбағыс дәмі бар. Бұлтты тұнба болмауы өнімнің жоғары сапалы мен үлкен құндылығы туралы айтады. Қоспалардың толық болмауы майдың көбіктенуіне және табақ күйіп кетуіне жол бермейді. Осылайша қуыру кезінде өнімдердің табиғи дәмі сақталады. Заречная май заманауи көп сатылы технологияның көмегімен дайындалған және бөгде қоспалардан, пестицидтерден және тотығу өнімдерінен тазартылған табиғи күнбағыс майы. Денедегі зат алмасу процестерін ынтандыларды,
Жасушалардың дұрыс өсуін және терінің сау күйін қамтамасыз етеді. Мына жерде слайдтарда күнбағыс майдың бутылка түрінде, сонан кейін май түрінде ана маргарин шығарады. Және қазір комбинерілген сүт, сүттің майына сары майға да қосылу мүмкіні бар. Неге десеңіз, мына бізде Масладел деген компанияда онда комбинерілген майды шығарады. Неше түрлі май өнімдерді. Мына слайдта енді жалпы көрініп тұрсыңдар ма? Мына слайдты? Или біреу көрмей тұр ма? Көрініп тұр апай, көріп отырмыз. Жарай, жақсы. Мына жерде мына сол құрал жабдықтары көрсетілген, сол ана күнбағыс майдың несі. Құрал жабдықтары, ана заводтың құрал жабдықтары Өскеменде орналасқан. Мына жерде мына фильтрация өткізілген, мына бірінші слайдта. Мына екінші слайдта мына танкілер тұр. Мына күнбағыс майы құйылған, мына жерде аз мерзімде сақталады. Мына жерде мына көрсетілген мына сепаратор. Сепаратор мына не құбырғылар. Мына жерде мына пастеризатор көрініп тұр. Мына құбырлы пастеризатор. Мына бачок балансер. Және тағы басқа қондырғылар. Оң жақта астында слайдта көрсетілген бұл пресс. Ана не күнбағыс дәндерді престен өткізгенде ана дәндерден майды сығып шығарады. Сонан кейін оны қазір келесіне де көресіңдер. Бірнеше технологиялық процестерді өндеу өтеді. Сонан кейін мына дайын өнім мына бутылкаларға құйылады. Ортада көрініп тұр мына слайд. Енді мына жалпы сол Өскемен заводтағы жалпы мына цехтың түрі. Жалпы сонан кейін мына жерде қалай автоматқа құйылады күнбағыс майы көрсетіп тұр. Неге десеңіз, мына не сүт өнімдерді осылай да құяды. Қазір көріп тұрсыңдар ғой, мына полиэтилен пэт бутылкаларға құйылады. Сондықтан автоматтар бірдей. Құрал жабдықтар. Так, енді мына жерде мына уже мына не үлкен қаровшаларға салынған уже дайын өнімдер көрсетілген астыда. Мына тағы екі адам келді. Уже сабақ бітер кезде. Мінекей. Маған кім Әлия Қамшат, естіп тұрсыңдар ма? Маған кім қай уақытта кірді, соны бәрін ана талқылап бәрін жазып беріңдер. Мынау болмайды, мынау уже 23 минут өткеннен кейін мінекей кіріп бара жатыр мына ұлдар қыздар. Мынау болмайды ғой енді. Үйден кіріп отырсыңдар, даже енді фурқатқа да келмейсіңдер, енді дұрыстап уақытында кіру керек қой. Мына май заводтың мына қандай мекемелер бар? Мысалы, әкімшілік бар. Сонан кейін ана құрылыс бөлімшелер бар. И құрылыс емес бөлімшелер. Не кіреді онда мінекей көрініп тұр мына жерде? Бухгалтерия бар, менеджерлердің несі бөлімшесі. Сонан кейін мына сауда мына магазиндермен тікелей жұмыс істейтін отдел бар. Сонан кейін мынау опт түрінде. Сонан кейін мына мысалы олар Өскеменде тура қалада өздерінің магазині бар. Сондықтан мына жерде отдел розничной торговли дейді. Мына жалпы аз мөлшерде тұрғындарға сату отделі. Так, мына бухгалтерия айттық. Мына экономикалық бөлім, финанс бөлімі. Енді мына құрылыс бөлімді көрсек, мына жалпы қабылдау цехы, май жасайтын, май өндейтін цехы,
Sonun gün ana ne ölçüp kuyatın cex. Bir yerde mineki ırımşık jasaytın cex. Yani nige de kay sebepten biz mına may zavodtu karap oturmuz. Nige deseniz olar tek kana künbağıs maydı çıkarmaydı. Sonmen katar ırımşıktı da jasaydı. Yani sütte de kabıldaydı. Мына жерде отдел, мына дайындық жасайтын отдел, тест деген, так, экспедиция, содан кейін ана неше түрлі қоймалар. Так, келесі, енді мына май заводының технологиялық сүлбесі. Көріп тұрсыңдар, мына сіздер де осы сүлбені жасайсыңдар диплом кезінде. Яғни мына шикізатты қабылдау цехтан бастап дайын өнім шығарған құралды көрсетесіңдер. Мен астына номер қойып, мына бір не, екі не, үш не деп бәрін белгілеп қоясыңдар. Мына жерде жалпы автоматтандырылған технологиялық сүлбе көрсетілген астыда. Енді май, енді тағы келді міне. Май зауытының технологиялық процестері, оны көрсек, мына астыда слайд көрсетіліп тұр. Жалпы цехтің әртүрлі бөлмелері. Қазіргі заманғы май зауыты күрделі өндіріс кешен. Май зауытының функциялары күнбағыс тұқымын сығумен шектелмейді. Тек қана сығумен шектелмейді. Сүзгі пресс, және қазір өсімдік майын алу үшін қажетті май жабдықтары неше түрлі орналастырады заводта. Бірақ дүкенде сатып алуға дайындалған май өндірісі бір қатар инновациялық технологиялық процестерді қамтиды. Күнбағыс майына оны дайын өнімге айналдыратын қасиеттер беру үшін май заводында келесі операциялар қолданылады. Біз айттық қой, осы так келесі де мінеке қандай технологиялық процестер өтеді. Бірінші майды сұғу, ол майлы дақылдардың тұқымын арнайы тағамдық жабдықта сығымдау арқылы жүргізіледі. Бүгінгі таңда ең көп таралған суы көп сатылы басу. Май завод дағы бұл әдіс майдың максималды тиімді сығылуын қамтамасыз етеді. Нәтижесінде қалдықтар күн жара дейді. Құрамындағы майдың қалдық мөлшері 0-ге дейін болады. Сызылғаннан кейін шикі май немесе шикі май деп аталады. Шикі зат болып табылады, оны одан әрі өндеу дайын майды алуға мүмкіндік береді. Келесі процесс, технологиялық процесс – рафинация. Рафинация бұл кезінде майды өндеу, оның құрамынан леспе заттар мен бөгде қоспаларды жоюдан тұрады. Бұл негізін пестицидтер, фосфатиттер, май қышқылдары, пигменттер және ылғал. Ол бөгде қоспалары десек. Соларға жатады. Бұл жағдайда міндетті түрде өнің тағамдық және функционалдық құндылығын құрайтын майдың глицеритті болу бөлігі өзгерісіз сақталу керек. Келесі процесс винтеризация. Нұздату деп аталатын бұл операция тазартылған майдан балауыз заттарын шығару үшін қолданылады. Балауыз фракциялар, балауыз деген воск. Балауыз фракциялары майдың пайда болуын нашарлатумен неке қасын көл келді. Ақбота. Ужас. Так, майдың пайда болуын нашарлатумен қатар басқа зиянды заттарды да байланыстырады. Бұл оларды тазарту кезінде жоюды қиындатады. Балауыз қосылыстардың кристалдану температурасы глицериттерге қарағанда жоғары. Бұл майды 4-7 градус Цельсияға дейін салқындатады. Сондықта сол кезде қатты балауыз түзімдерін сүзу арқылы алып тастауға мүмкіндік береді.
Келесі процесс дезодорация. И Оразбай Ертай келді. Дезодорация бұл майды қосымша тазартуға бағытталған дистилляциялық процесс. Бұл жағдайда майды өндеу қысыммен берілетін бу арқылы жоғары температурада вакуумда жүзеге асырылады. Бөгде қоспаларды дезодорация арқылы алып тастауға болады. Өйткені олар майдың негізі болып, үш глицеридке қарағанда құбылмалы болады. Келесі процесс фильтрация. Май өндірісі көптеген кезеңдерді қамтиды. Олардың әр қайсысының құрамдас бөлігі сүзу болып табылады. Майды механикалық тазарту, шикі майды алғашқы тазарту кезінде де, гидрогендеу кезінде де, катализаторды бөлу және жоғарыда сипатталған барлық процестерді қолданылады. Мына астыңғы слайдта көрсетілген құрал жабдықтар бір рамада орналасқан, көріп тұрсыңдар ма? Міне, бір рамада. Сонда қазір көбінесе мына Россияда, сонан кейін басқа да шет мемлекеттерде көбінесе осындай бір рамаға салып, бүкіл мына кішкентай қуаттылығы құралдарды жасайды. Мінекі бір рамада өте жақсы, неге десеңіз, ана несі, даже мына жерге не дөңгелекті қойып, оны лезде бүкіл цехта жан жаққа орналастыруға болады. Жалпы стационарлы бір жерде тұрмайды. Мысалы, керек болса, мына басқа орынға жылжытып қоюға болады. Әсіресе мына модульден жасаған цехтарға өте ыңғайлы осындай құралдар. Енді Исаева келді. Да что это такое, а? 13:32 болды міне. Сыр бұл кім, Мәлия, Қамшат. Осының бәрін белгілеп қойындар маған. Но болмайды. Мен ана нені берем енді қосымша бұларға тапсырмаларды. Болмайды ма? Сыр бұл сүттің ферменттік коагуляциясы, ірімшік массасын бөліну, кейін өнделу және пісіп жетілу нәтижесінде алынған табиғи жоғары көректік тамақ өнімі. Біз ірімшік дейміз, ол негізі енді арасында ірімшікте де дейім, сырды дейім. Сол сыр тағамдық құндылығы ондағы сүт ағуызы мен май жоғары концентрациясында адам ағзасына қажетті бос амино қышқылдарының, май және басқа да органикалық қышқылдардың, карбонил қосылыстарының, дәрумендердің, минерал тұздардың және микроэлементтердің болуына байланысты. Сыр жоғары калориялы және биологиялық толық құнды тамақ өнімі. Жерде көрсетілген. А так, 10 минут қана қалды, сонан кейін кіреміз ана практикаға. Шығып қайтадан кіреміз. Ана белгілі сабақ кестесі бойынша сол уақытпен кіреміз. Халықтың сыр жақсы сатып алу сұранысы ескере отырып, кәсіпорын оны өндіретін жаңа желісін іске қосты. Сондай-ақ тұтас сүт цехының өнімдері толықтырылды. Комбинатта барлығы 30 түрлі өнім өндірісі игерілді. Ол бір заводта айтып отырмыз. Несін қоймаппын, ана несін аты жөн. Мұнда екі маңызды фактор маңызды рөл атқарады. Кәсіпорынның несиелік және меншікті қаражатын өндіріске шебер пайдалану, сондай-ақ сауатты команданың болуы, сол екі фактор рентабелділікке әкеледі. Сыр заводының мамандары сыр өндеу ғылыми зерттеу институттарымен үнемі байланыста. Енді мына көріп тұрсыңдар, мына жерде слайдта көрсетіліп тұр, мына сырды жасау кезінде ана не көбіңіз ана не Стелла Альпина сыр өндейтін цехта болдыңдар. Содан кейін технологияны жалпы көрдіңдер заводта, қалай жасайды.
Келесі мына ненің түрлері, мына ол ана біз май заводта айттық, сыр заводта айттық, сүт қышқылды өнімдерді жасайтын заводтарды айттық. Енді маса сыр базы. Маса сыр базы 1932 жылы басталды, сондай не масла сыр базаны ұйымдастыру бүкіл ана бұрынғы совет үкіметінің кезінде. Мына жерде Новосибир масла сыр базы көрсетілген, мына жерде қандай өнімдерді сақтайды да шығарады да, кішкене нашарлау көрініп тұр, но бірақ та оның мақсаты қандай? Мақсаты май мен сырды ақырғы процестерді өткізу, яғни мысалы сақтау, мерзімін белгілеу, сонан кейін мына сырды пісіп жетілу процесті бітіру осы масло сыр базада, және осы неден реализация жасау. Осы мақсаты, масло сыр базаның мақсаты сол. Так, қанша қалды? Так, енді сүт консерв заводтары бар. Олар не шығарады? Стерилденген сүт, қантпен қоюландырылған сүт, құрғақ балалар өнімдер. Сондай шығарады. Сүт консерві әр түрлі бізде де көріп тұрсыңдар. Ассортименті өте үлкен. Сондықтан мына не осы консерві бойынша неше түрлі сүт өнімдерді біз көріп отырмыз магазиндерде. Оны кейін ассортимент бойынша көреміз. Кәсіпорынның негізі бағыты технологиялық процестерді үнемі және мақсатты түрде жетілдіру, жеткізудің сенімділігі мен тиімділігін анықтау, нарық кезінде осы нарық кезінде тікелей кең ассортиментті сүт консервілерді шығару. Осымен лекция бітті. Сұрақтар бар ма?